Сен менімен көп салғаса берме. Нағыз әнші ол Димаш Құдайбергенов. Ол өте керемет әнші. Нағыз талант иесі, үздік әнші, мықты әнші ол. Оның әндері керемет, жүрегімді жаулап алған болатын. Оның Дайдидау деген әні бар. Бүкіл әлемдік сахналарда орындап біріншілікті жеңіп алған. Сенің музыкалық қабілетің жоқ, сондықтан оны түсінбейсің. Не деген шыдамас немесің? Не деген шыдамассың? Айтпа, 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 айтпа. Айтам. Ей, сен ана жылы қоя да қоймай Төреғали бірінші деп едің. Енді Димаш деп қалдың ғой. Жаңылмайтын жақ жоқ деген. Қаталасып қалдым. Бұл жолы енді сөзімнен таймаймын. Димаш бірінші дедім бе? Димаш бірінші. Болды енді, доғарыңдар. Димаш бірінші дедім бе? Димаш бірінші. Не деген шыдамассың, ей, а? Қауын екенсің, 200 екенсің. 200-ді болам ба, 300-ді болам ба? Сенің қақың болмасын. Оттама. Оттамасаң, оттама. Сенімен бәстеспеймін. Кетші, кетші. Немене, мойын сал болдың ба? Енді мойын сал болсаң, артыңды қысып тыныш отыр. Ой, шыдамас, шипаң көт. Ой, айтпа, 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 айтпа. Шыдамас неме екенсің?